Евразия спорт кешені міне. Осы футбол жанашыры Бек ағамыз. Ну, Евразияға футбол оралып көрдіңіз бе? Мынандай халық күнде жинала бермейді. Енді азам бюджеттен бері осы жерде отырды, дайындап. Дұрыс қой. Негізі футболға 2-3 жыл болды, осы Евразияны бермей қойған тұрмын. Өзіңізге құдай қаласын. Мына балдар ойнап тұр, қараңызшы қандай керемет. Абай Дәулет. Адам. Нұржау. Абай Дәулетте доп жоқ екен. Неше команданы суретке түсірдің осы кезге дейін? 60-тан асат шығар. 60-тан асат. Лига басталғалы ма? Иә, өткен 35 и өнер лига жоқ пока. Енді басталады, енді. Еркен Жартуғанов, Қызылорда LR лигасының директоры. Қандай бір жаңашылдық бір енді ма лигаға? Евразия спорт кешенін алып. Евразия спорт кешенін біразы сағанды. Азамат командасы 3-ші жол. 2 жылдай болды ойнамаған осы Евразия спорт кешенін. Бәрін осы жаңалық болды, сосын Суперлига ойындарын 15 минут таза қылдық. Өйткені таза уақытқа үйренбеген. Үйренбеген, 2-ші таймға нелер жетпеді физикалары. Сол себепті соған байланысты Қазақстан ертең жақсы көрсету үшін 15 минут таза қылады. Ассалаумағалейкум, қадірменді футбол сүйер көрермен. Араға бір маусым үзіліс салып, әуесқойлар футбол лигасын түсіруді қайтадан бастадым. Аси Инсайт Ютуб каналынан, құдай қаласақ, әуесқойлар лигасының қысқы маусымынан влогтар түсіретін боламын. Ойыннан тыс ойыншылардың пікірін, эмоцияларын, жалпы осы спорт кешендегі аураны сіздерге жеткізуге тырысамыз. Құдай қаласа осы Аси Инсайт Ютуб каналынан біздің видеоблогтарымызды көріңіздер, пікір қалдырыңыздар, өз ойларыңызды айтыңыздар, біз соған қарай жұмыс жасайтын боламыз. Сіздердің пікірлеріңіз маңызды, сондықтан тіркеліңіздер, жазылыңыздар, бірге болайық. Төрешілерде бір жақсы көрмейтін ойыншысы болса, міндетті түрде соған сары қағаз береді. Ол жаңағы қасқырдың аузы жесе де қан, жемесе де қан деген секілді. Бір сондай бір қадалып қалатын төрешілер бар, оларға не айтасың енді жалпы? Мен нақты ондай көрген жоқ, мен көргенім әр ойыншының өзінің дәрежесі бар. Бір кісілерді бірден сары қағазбен беріп қоймаса, ол қайта-қайта қайталана береді, оны ойлайды көбісі. Найзасын алып. Өзінің несіне, адресіне қабылдайды. Бірден ол мені әдейі істеп, мені өлтіріп жатыр деген сияқты. Ол негізі ондай жоқ деп ойлаймын. Төрешілерге ең жесткий наказание қандай болады? Енді біріншіден Суперлигада қателескен жағдай болса, жәйменде төмендей береді. Ал төменгі лигада қателессе, 2-4-3 жыл демалады. Яғни ойыннан шеттетіледі ғой. Төрешілерде жазасыз қалмайды дейсің ғой? Әрине. Бас шабуылшы. Абай Дәулеттің жанкүйерімін. Абай Дәулеттің жанкүйері. Иә. Не күріш берді ма? Ә? Күріш берді ма? Енді береді. Адам. О, брат. Удачи. Адам Арафаттың қосалқы құрамы. Ойынның алғашқы минуты, есеп 0-1, Абай Дәулет алда. Есеп ашқан. Гол салған Абай Дәулет командасының ойыншысы номері 99 Таймырза сапында. Есеп 1-0 Абай Дәулет командасының пайдасына. Соққы және Ахмет Алайдар. Екі команда да өте сақ ойнауда, шыны керек. Әсіресе Абай Дәулет командасы қорғанысқа өте қатты көңіл бөлуде. Енді құрамы да өте жақсы ойыншылардан құралған. Қайсардан.
Шохан Абзалов келген, басқа да жақсы ойыншылар тартқан Абайдаулет. Жаңа форма алған, ол да бір өзінің әсерін беріп жатыр. Кана, әдемі пас, және гол! Асхат Қарабек өз мүмкіндігін тамаша пайдаланды. Сардат Салмурзаның құйтырқы пасын голға айналдырды. Осылайша есеп 2-0, Адам Арапат әзірге есе жіберуде. Ай-ай-ай-ай-ай! Әсет өте қырағылықтан допты қақшып ұстап алды. Бұл да бір қақпашының шеберлігі. Осы лигадағы үздік қақпашылардың бірі атап айтқанда. Соққы тағы да қақпашы қайтарды. Ал бұл жерде қолына тектеп есептейді. Қолдар бойынша 3-3. Соққы, ол жақта ешкім жоқ, өкінішке орай. Адам Арафат командасы әзірге өз ойынын таба алмауда, шынды керек. Сәл ойыншылардың арасында түсініспеушілік бар. Қоштай, соққы! Тағы соққы және қақпадан қиыс кетті. Я, ойын енді қыза түсті. 5 минуттай уақыт бар бірінші таймның аяқталуына. Ула. Соққы! Көзін еспейтін жылдамдықпен тек қақпадан биік кетті. Қақпаның артынан матчты түсіріп жатырмын. Жалпы не айтуға болады, Адам Арафатта барынша тырысып жатыр. Имамаса бір гол соғылған. Әзірге бірақ мүмкіндіктерін мүлт жіберіп жатыр ойыншылар. Ой, керемет! Үш қана касанемен 2-1 шықты Абайдаулет, бірақ соңғы пас беруде қателесті. Гол! 6-шы гол! 10 метрлік айып топ соғылады. Муха мықты ма, Әсет мықты ма? Соққы және! Гол емес! Дәл қақпашы тұрған жерге тепті Мұхтар. Және де осындай тамаша мүмкіндік жіберіп алды. Тағы да соққы, Әсет өз орнында. Бұл мини-футбол, бұл жерде алдау өте қиын. Шоқан. Соққы және қақпадан тым биік кетті. Ешқандай да фол болған жоқ деп есептейді. Жандос Мінәжәдин. Міне, осы лиганың ең қызықты төрешісі Бекер Елдос. Бергісей, қақаш бар түсіне. Баңқат жаппасып. Здоров, брат, как ты? Че, футбол смотришь? Да. Или че? Нас футболдың жанашырлары отыр мына жерде. Уағалейкум. Қалайсыңдар? Қалай футбол, жақсы болып жатыр ма? Жақсы, жақсы, әдемі болып жатыр. Лиганың деңгейі өскен ба? Тамаша, тамаша. Кім ұтады дейсің? Неше болады байыма. Неше? 2-0-ден шығара ма Адам Арафат? Ойындары жақсы Адам Арафат. Көреміз енді. Бұл Қапоқ деген жігіт Қызылордада. Әйгілі букмекерші. Оқпаталас әдем алып қойды. Соққы және Қарабек тамаша мүмкіндік жіберіп алды. 3-1. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай! Ула Жақсылықов. Есеп 2-1. Да, Қапоқ айтқан шығып отыр әзірге 2-1. Қапо, жақындадың. Қапоқ Ерке братанға сәлем. Ерке братанға? Ерке братанға. Сон жеке жанкүйерсің ба? Ардинар жанкүйер, ардинар. Ардинар. Ерке, сенің жанкүйерің Қапоқ сәлем айтып отыр. Вақтыда жатсың ба, қазір білмеймін ғой. Сағынып отырмын дейді сені. Абайдаулет шабуылда.
Ула доп тартып алды. Және Мұхтар Қоштай. Ай-ай-ай, бұл жерде Нұржау. Адам Арафат командасының Казимиросы. Тамаша. Ол. Ол, ол, ол. Бако, Бако. Эмоцияға берілуде ойыншылар дұрыс. Бұндай матчта эмоция болу керек. Муха, дәргер жоқ, тұра берен. Ұшы-ұшып деда, тұра берен. Соққы, және! 2-2! Я, ұйықтап қалды Абай Дәулет командасының ойыншылары. Міне, қызықтың көкесі енді болады. Муха, 2-2 болатыр, давай. Қындық, қындық. Мына нәжігітке қол шапалақтап қойыңыздар. Қапоқ. Ничия болады деді осы ойында. Көреміз енді амандық болса. Доптан айырылды. Фолдар бойынша Абай Дәулет 3 фол. Я! Соққы және! Я! Не деген соққы мынау? 3-2 Адам Арафат. Ойынның ауанын 90 градусқа өзгертті. Мұна жігіттің көрегендігін айтып өткен жөн. Я, міне. Адам Арафат. Шохан Абзалов. Соққы! Шохан Абзалов! 3-3. Не ойын болып кетті мынау? Масқара. Екінші тайм. Бар жоғы 2 минут уақыт өтті, 3 гол көрді. Алаңда кәдімгі от ойын болып жатыр, жағасы кәдімгідей. Бірін-бірін аяп жатқан жоқ ойыншылар. Таблода көрсеткіште дәл сондай, нәтиже 3-3. Жақсылықов пас! Ай, бұл жерде Нұржау Бостанов пас, ондай пасты күткен жоқ. Тамаша кездесу, тамаша ойын. Абзалов, ойын ережесі бұзылды. Төрешілерде деңгей өседі ғой енді. Ай-ай-ай-ай, қандай пас. Қана. Ой, доптан айрылып қалды. Ула. Соққы және. Әсеттің. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Ауынан жіберді. Ауынан. 21-ші нөмірдегі ойыншы. 4-3 Адам Арафат алды. Ула 5 сұрауда. Және. Соққы. Я, тағы да адам Абай Дәулет қорғаушылары стандарт жағдайда ұйықтап қалды. Есеп 5-3. Қаза мақтылар осын. Не дейсің, екінші таймға не дейсің? Мақтаны Адам Арафат жігіттері. Сен осы ойынның экспертісің бүгін. Ой, әдемі. Соққы және гол. Бако! Есеп 5-4. Я! Интрига бар, интрига! Екінші тайм әлі 9 минут уақыт бар. Улан Жақсыбаев. Соққы, Дидар. Жата жастана доптың алдына тосқауыл болды. Я, осындай ойындар лиганың көркін қыздыра түсетін анық. Стандарт тағда. 2 голды стандарт. Стандарттан салды Адам Арафат командасы. Бұл жолда гол соғуға сәл ғана қалды. Муха алаңға шығыпты. Жақсылықов пас. 3-1. 3-1. Дидар. Ауат. От ойын болып отыр ма, Жамбо? Қолыңа қуат берсін. Уақытында айтып, уақыт тоқтатып отырсың ба? Барынша. Барынша? Қарасында қателесе болады. Қателеспесе. Ерғазы өзінің бұрынғы командасына қарсы бүгін алғашқы кездесуін өткізуде. Және әзірге ұтылып жатыр. Ай-ай-ай-ай-ай, құйтырқы пас. Адам Арафат шабуылда, Мұхтар, Қоштай.
ұратыны бар бұл жігіттің. Бас берілді, тағы қателесті және... Ой-ой-ой-ой! Сейф Ахмет Алайдар әрең дегенде үлгерді. Стандарт. Және... Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай! Ерғазы есеп теңестіретін мүмкіндік жіберіп алды. Қайтадан стандарт. Соққы қақпадан бек. Бота сәлем. Марафат таймаут. Қызылорда лигасының Марафат командасы 1 минуттық үзіліс алды. Қоңыр дауысты жүргізушісі Бота деген қыз осы. Дауысына қаншама жігіттер ғашық. Е, Жамбо? Айтсайшы. Жөн, алыстан түсіріп атырым, алыстан түсіріп атырым әдейін. 2 минут 24 секунд уақыт қалды. Абай Дәулет қақпашыны ойыншы ауыстырды. Не, 5 ойыншы алаңда. Сағадат. Дидар. Қанат. Не, бір комбинация ұйымдастырғысы келіп ақ жатыр. Аңғайсыз жеріне тиді. Бұл жерде fair play. Ханаға ауысуға тура келді. Оңай емес, сол жерге тиді. Ер жігіттің ең әлсіз тұсы. Дидар, Қанат. Я, бір оңтайлы сәтті күтіп жүр енді. Ай, Шохан. Соғадит. Ай-ай-ай-ай. Алайдаров. Сейф. Ойынның аяқталуына бір минут қалды. Бір минут уақыт. Ай-ай-ай-ай. Өте қауіпті, өте қауіпті. Шохан Абзалов бір ойыншыны алдап өтті және Нұржау Бостанов 15 секунд. Және вышли. Внимательно. Міне. Тыпыршып бір орында тұра алмауды Арафат командасының ойыншылары. Жеңіс құтты болсын. Хорош, Нұржау. Дида, хорош, әдемі ойын бол. Шоған, қалайсың? Бір-екі ауыз. Абай Дәулет командасына өзің жолдастарыңа келдің ба? Қалай шақыртуымен келдің? Я өзім араласып жолдастарым. Формын жинап, жоғалтып алмауға келдің ба? Демалыста шамалы. Ойнап формына, базерға келдің шамалы. Жалпы лига туралын айтасың, әуесқойлар лигасының деңгей өскен ба? Деңгей біраз өскен. Бұрындары бұндай деңгей жоқ еді, қазір өзің финалдар. Өзіңе қалай, пятеркіден четверкеге ауысу қалай болатыр, адаптация? Шамалы, үйренісіп жатырмын. Бір екі рет ойнасақ, нормально. Давай, алдағы ойындарда сәттілік, давай. Шохан Абзалов, Қайсардың ойыншысы. Дым, жеңген адам қоқсамай тұрсыңдар ғой. Ахмал Ратан. Қалай, ойын қалай ұватыр, а? Адам Арафат командасына қош келдің деп жігіттер айтып атыр. Қалай, алғаш қойын. Бір он шақты сейф. Соңғы минуттар Дидардың соққысын қалай көріп қалдың дейді? Біз көрмей қалдық, неғып тұр. Жеңіс құтты осын, брат. Қай қабарамыз? Сол арабатқа. Арабатқа барамыз. Құтты осын жеңіз. Қадірлі достар, осымен ойын аяқталды. Есеп 5-4. Арафат командасы камбэк жасап тамаша жеңізге жетті. Абай Дәулет командасында енді бұл ойында айқын жеңілік деп айталмаймыз. Екі командада жеңізге лайық болды. Бірақ енді сәттілік сәл Адам Арафат командасының жағында болып десек болады да енді. Алдағы уақыттарда әуесқойлар лигасындағы бұндай ойындар көп болады деген сенімдеміз. Біз осы жерден бүгінгі видеоблогымызды аяқтаймыз. Аси Инсайт YouTube каналына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер. Сіздермен бірге боламыз, сіздердің үндеріңізге жауап қататын боламыз. Онда қоштаспаймыз, келесі жүздескенше дейміз.